Ассалаумағалейкум ағайын бауырлар, қалайсыздар? Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін техникалық ақауға байланысты сағат 5-те болады эфир. Жіберіп болмаңыздар, сонда да қызық болады эфир. Алматыда ауа райы пасмырны, жаңбыр жауайын деп тұр. Сол моментте Досан кеп қалады. Досан, не дейсің мен оқырмандарыма? Ал авторы оқырмандарына кім баян ғой? Неңіз? Не? Жоғыңыз? Үміткеріңіз. Ол бірачқа боссың. Солай достар, көріңіздер эфирді. Бүгін жаңбыр жауайын деп тұр, қалың киім шығыңдар, ауыр қалмаңдар. Ағайындар, біз студияның алдында тұрмыз. Менің қасымда тоқтасайшы. Бекш, аяқ киім құтты болсын, 32 мың қалған. Қамы отыр, Асылбек, мына жақтаошым. Қалайсың бауырым? Жағдайың жақсы ма? Кешігіп жүрсің? Жұмыстар шығып қалды ма? Бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс па, Бекш? Дұрыс болсын. Жаныма шейін Бекшім. Не болды? Жас балдар қысып, жыртың еді. Татсан, әжесінің баласы. Бүгін байқасаңыздар, мен түрім әлсін бір сағатты күшті болып тұр деп айта алмаймын. Үйден сәл ауырыңқырап шыққаным бар, бірақ көңіл күй түсірмейміз. Жұмыстан кейін үй, жалғасып жатқан өмір. Погода Алматыда бүгін жаңбыр жауайын деп тұр, бір от душы құяйын деп тұршы төбеде. Өйткені күн өте бұлтты болып тұр, жаурап тұрмын ше, білмеймін бағана. Ауырғандықым екен кішкене мүмкін. Даусымнан да білініп тұрған шығар, сәл құрсын жылы жүрейік мынандай погодада.